Бисмиллахиррахманиррахим. Бұл өмірдегі ең үлкен құндылық ол адамның бір-біріне деген. Бұл дүниедегі ең үлкен құндылық адамдардың сыйластығы, адамдардың жарасымды өмір сүруі. Қандай да бір ізгілікті іс адамдардың жүрегін біріктірсе, адамдардың сыйластығын арттырса, ол дініміз бойынша үлкен сауапты іс деп есептелінеді. Міне сондай үлкен бір айтулы қуанышты мерекелеріміздің бірі, күндеріміздің бірі. Бірінші Наурыз алғыс айту күні дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам айтады: "Сіздер адамдарға алғыс айта алмасаңыздар, Алла Тағалаға да алғыс айта алмайсыздар" деген. Сондықтан бір-бірімізге алғыс айтып жүрейік. Бұл алғыс айтудың ар жағындағы мақсаты жақсылықты түсіну, жақсылықтың қадірін білу, ал одан да ар жағындағы үлкен нығметі адамдардың жүрегін бір-біріне біріктіру.